Ал құрметті достар, мынандай штативтарым келді. Бұл негізі жарықты жоғарыдан түсіруге арналған арнайы штатив. Бұның сапасы әдеттегі қалған мына тұрған штативтерге қарағанда өте мықты болады екен. Міне, темірлерде басқаша, дойкысының тұруы да басқаша. Енді бұның ішіне не кіреді? Бұның ішіне кіретін қосымшасы мыналар. Айта кететін болсақ, мынандай арнайы көллең ұстағышы бар. Штативке арналған. Оны былай өткізгеннен кейін белгілі бір деңгейде қоямыз. Қатырамыз. Арт жағында нығыздап байлауымыз керек. Сосын мынаны айландырғанда мынадай екі аралық ашылады. Және де мынаны қысу керек. Жалпы қатайтып қысады. Мен 2 метр 80-ге таяу биіктіктегісін алдырған едім. Енді бір қызық жері, мынаның басына келетін шырақты орнатамыз. Одан бұрын айта кететін нәрсе, мынандай екі қалташасы бар. Қалташа беріледі. Ол мына жердегі арнайы қуысқа бекітіледі. Бұған анау төбедегі жарықты көлденеңінен мықты ұстату үшін арнайы өзінің шариктері болады. Қытайларға заказ берген кезімде ол шариктер ескерілмепті. Мен бер жібереді екен десем, оны бөлек сатады екен. Кәдімгідей бөлек сатады екен. Мен бұған не қоятын білмеймін. Мүмкін қаттылау тас бірдеңе теріп әкеп қазіргі уақытша қойып қоям ба, жоқ әлде көрем. Болмаса сол шариктерді тағы да сайттарға кіріп арнайы іздестіріп көретін болам. Сосын мынаның бір ерекшелігі, мынаның астында карта бар екен. Көрдіңіздер ме? Теуіп тұратын. Оны биіктете беретін болсақ, менің үйім төбесіне жетпей қалады ау деймін. Менің үйім төбесінен асып кетеді. Вот, көрдіңіздер ме? Біраз биіктікке әкелуге болады екен. Қазірге мен осылай қойғанды дұрыс санап тұрмын. Енді бұл басқада Алла қаласа болашақта үлкен проектілермен жұмыс жасап жатсақ, биік жерлерден жарық түсіру керек болған кезде қажет болады ғой деп ең биігін алдырған. Енді мына жерде бізде үшінші шырақ. Бұл осы жерден өзіміздік отандық магазиндерден, желілік магазиндерден сатып алынған зат болатын. Міне, ана жаққа сол үшін басу керек деп отырғанбыз. Ал достар, жаңағы көрсеткен штатив мынау. Жоғарыдан көллеңнен тұрады да, адамның төбесінен жарық береді. Мына екі жақтағы жарық адамның екі жақ бетінен жарық береді. Енді бұл негізі студияның негізі керекті құралдары осы. Құрылып болды. Мынандай света әртүрлі жарық беретін кішкентай шырақтар бар. Бұлар енді адамға фоновый жарық береді. Ары қарай кеттік. Келесі бөлімге өтейік. Таныстыратын тауарларым бар. Разбор бар. Ал енді құрметті көрермендер, мен енді сіздерге тағы бір алған заттарымнан таныстыра кететін болсам, мына жерде өткенде камераның бетіне арналған
360'lık әсер беретін дөңгелек лупаларды көрсеткен. Бұл енді осымен тұрсын. Сосын компьютерге арналған 7 тесігі бар жалғағыш адаптерлар. Мінекей көрсетейін, адаптерлар бар. Фоновый сурет. Сосын бүгінгі айналдырған телефонға арналған ұстағыш. Мінекей бісміллә деп ашайық. Бісміллә. Қолыңыздағы телефоныңызға қысырып қоясыз. Бір зарядкасы бар, Type-C форматта. Сосын мынандай. Түрін қарасаңыздар, фотоаппараттық секілді. Маркасы Ulanzi деп оқимыз ба, сондай. Қытайларында қоймайтын аттары жоқ. Ulanzi деген ат деген. Өзінің бөлек шырағы бар екен. Сонымен қатар мына фотоаппараттың суретін басып тұратын болса, автомат түрде қосылады. Жасыл жанып тұр. И қайтадан басып тұратын болса, ол өшеді. Осындай дүние. Мына жерге телефоныңызды қыстырасыз да, мына жерге. Кәдімгі фотоаппарат ретінде пайдаланып, телефоныңызды фотоаппаратқа айландырып түсіре бересіз. Өзіңізге селфи жасауға ыңғайлы, бұлай ұстағанға өте ыңғайлы. Қазір бір тексеріп алайын. Ал қайтадан келдім. Екінші бүгін маған келген заттан біреуі велик айдайтын балалар болса, мопед айдайтын балалар болса, соларға арналған мынандай айна екен. Өзінің арнайы қыстырғышы бар. Қанекей. Мына жерінде. Қыстырғыштан өткізесіз, өзіңіздің артыңызды великтің басына қойып артқа айналаңыз көріп отыруға болады. Енді мен бірнеше жылдан бері қарай штатив ретінде жердің тегістігін өлшейтін аппаратым болған. Соның астындағы штативін пайдаланып келген едім. Соған жаңағы қыстырғыш телефонға арналған. Соны қосып дегендей сөйтіп пайдаланып келген. Енді арнайы бізде кәсіби магазиндерде бағасы 30, 40, 50, 60, 70, 80-ге дейін баратын. Әдетте жай ғана бір базардағы дүкендерде білбейіп тұрғанның өзі 10-15 мыңнан кем түспейтін штативтер алдырдым. Бұл жерден бұның бағасын экранға көрсетіп кетем. Қанша алғанымды, сапасын көрдіңіздер ме? Бір коробканың ішінен екінші коробкаға салған. Бұл енді келем дегенше Құдай өзі біледі. Неше түрлі коробкалардың ішіне кіріп мыжылып түрі әбіршіп кеткен ғой коробкасынан. Ал өзін арнайы сумкасына салған екен. Сумкасының да сапасы жақсы. Мынау енді орташа штатив. Бұдан да жақсылары бар. Өзінің арнайы кішкентай кітапшасы, қалай құрастыру жайлы анықтама берілген. Және де қанша градуста, 360 градуста, 180 градуста айналуға болатындығы жайлы
мәліметтер берілген кітапшасы бар. Мынау соның пакеттері ішінен шыққан. Енді мына зат телефонды сүйеп қойып, болмаса телефонды қойып арқылы қолдануға болады. Әркім әртүрлі. Сосын арнайы Bluetooth телефонды Bluetooth арқылы жалғап, алыстан тұрып суретке, селфиге түсесіз. Одан кейінгі зат арнайы қыстырғышы бар. Міне 180 градус дегеніміз осы. Қазір қыстырғыштардың бір жақсы жері мынандай қозғалмалы болады екен. Кеңітіп, тарылту. Мендегі бұрынғысы былай тартып күшейтетін еді. Ал енді бұл штативтің бір жақсы жері табаны. Көрдіңіздер ме? Табаны бар арнайы. 1,85 м биіктікке дейін көтеріледі. Арнайы өзінің тұтқасы бар. Менің мақсат деген досымда болды. 12 мың қалды. Оның штатив бұдан да сапалы, бұдан да жақсы болды. Өзім қысқам. Сонымен қатар бұл штативті жерінен алу арқылы жаңағы мұнан алып тастап орнына кез келген камераны қыстыруға болады. Көрдіңіздер ме? Кез келген камераны, видео объектілерді қыстыруға болады. Ал мынаны қайтадан қойып, телефонның штативі ретінде пайдалана беруге болады екен. Бұл орнықты және астына арнайы өзінің сумкасын, болмаса керекті сумкаларыңызды биіктікте түсіру барысында көтеріп қойып, мысалы сирақтарын былай көтересіз. Көрдіңіз бе? Сирағы таған әдемі тиеді. Қойған ыңғайлы. Және бұларда арнайы өлшегіштері болады. Мына жерде көпті көрдіңіздер ме? Гидроөлшегіш тегістігін, телефонның штативтің тегістігін тексеруге болады. Және жоғары төмен мына жерде қатайту арқылы мойнын қатайтуға болады. Және мына жағында пырандасы арқылы оңға, солға өзгертуге болады. Және мынау арқылы телефонды 180 градуста тігінен, ал мынаны тігінен қою арқылы телефонды 180 градуста тігінен, күллеңнен тігінен қоя беруге болады. Бұл қатты рөл ойнамайды. Сонымен қатар мына жердегі мойнын ұзарту арқылы босатып, өзінің арнайы қозғалтқышы бар. Қозғалтқышымен қалған биіктігіңізге келіп, мынаумен қатайтып тастайсыз. Телефон қозғалмайды. Жалпы сүйегі мықты товар, өзіме ұнады. Бұның енді мен бір көрген штатив бар. Камераның өзі 3,5 миллион теңгелік Panasonic DX350S па, сондай. Соның астында штативінің салмағының ауырлығы 10 килограммға таяу. Жалпы Қытайдағы бағасының өзі мөлшерімен 350 мың теңге тұрады. Жалпы сол бағасы. 350 мың теңгелік штативтер бар. Оның қасында бұл енді арзан штативтегі болады, бірақ сапасы өте тамаша екен. Заказ берулеріңізге болады, айтыңыздар. Заказ беретін болсаңыздар, маған хабарлассаңыздар болады. Жалпы бүгіндікке алдырған заттарым осы болатын. Және енді артқы фонды өзгерту жайлы бұйырса жақында студия ашсам деген ниетім бар. Соған байланысты және артқы фонға арналған керме таяқшасы бар еді. Керме бар болатын. Соны қазір құрам, соны көрсететін боламын сіздерге. Онда соған кеттік. Құрметті достар, мінекей бұл фон, яғни мен қазір көк түсін орнаттым. Арнайы өзінің 4 қыстырғышы болады, қазір бұл жерде 3. Мынандай штатив, үстіне көлден темірмен
екінші жағында тура сондай. Ал бұл фонды алып тастаймын да мен орнына көк фонды қоямын. Көк фонды қойдым. Енді көк фон арқылы артымыздағы көк фонның көмегімен бір бейнеге артық фонды өзгертуге, тағы да өзгертуге, тіпті артта қимыл қозғалысы бар бейнелерді қосуға болады. Солай. Ал құрметті көрермен, осыншама жарықты студияны құру басты менің бір мақсатым болған, және де осындай студиямен жұмыс жасау ойымда болған. Жалпы адам баласы армандаса арманына жетеді, бірақ қандай да бір істі істеу үшін де, оның нәтижелі болуы үшін де бірінші білім керек екен. Біліммен қоса материалдық мүмкіндіктер болу керек. Материалдық мүмкіндіктер болмайынша ойға алған нәрсені жұмысты істей алу өте қиын. Мысалы, мынандай жарықтар болмаса, фон болмаса, мен өзім қызыққан нәрселерді істей алуым екіталай. Өйткені қолыңда күрек болмаса жер қашай алмайсың ғой, егін еге алмайсың. Егіншіде егін егу үшін кәдімгідей тракторы болу керек, жер жыртатын, тұқым себетін, маналайтын, күзде оны орып жинайтын комбайн да керек дегендей. Сол сияқты белгілі бір жұмысты жасау үшін бағытына қарай қажетті құралдар керек. Және соған лайықты білім керек. Болмағанда іс тәжірибе керек. Құдай тағала әркімге өмірді сүру үшін береді, және де әркімге әртүрлі мүмкіндіктер береді. Әркімнің өзінің деңгейіне қарай жетістіктер береді. Сондықтан шамаларыңыз келсе, ойға алған нәрселеріңізді қолға алыңыздар, істеңіздер, көріңіздер. Өйткені бұл дүниедегі жетістіктің 99% жеңіс деңгейін барып жетістік болады ғой. Бірден адам жасады, атып кетпейді, бірден жасайды, жетістікке жетпейді. Сол үшін де кайзен техникасында, япондық техникада әрбір істі кішкентайдан бастап күнделікті қайталай беру. Дінімізде де айтады, Аллаға бірден жасалатын үлкен амалдан гөрі күнделікті қайталанып істелетін қысқа амалдар ұнамды деп. Адам бір істі күнделікті қайталайтын болса, 40 күнде ол адамның әдетіне айналады. Шүкір, Аллаға шүкір, осындай мүмкіндіктерді ақырындап шамам келгенше жасап жатырмын. Енді алда үлкен өзімнің ойым бар. Бірден бола қоймайды әр нәрсе. Жаймен уақыты келе барлығы іске асатын шығар деп ойлаймын. Тек қана мақсат, жоспар, алдағы қойған жетістікке жету жолдары. Сол ең маңызды нәрсе. Құрметті
әлеуметтік желідегі көрермендер видеоға пікір білдіріп, лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Әрбір адамды, бұл ғасырда әрбір адамды бағалай білуде, кісіні қадірлей білуде ең үлкен қасиетке айналып бара жатыр ғой. Бұрында бабаларымыз бір-бірінің қадірін білген, қасиеттей білген ғой. Қазіргі таңда мынау күйбең тіршіліктен бір кісінің бетіне қарап сөйлеу, онымен мәмілелесу, сөйлесу, әңгімелесудің өзіне уақыт таппай жүрген заманда қызық бір адамдар уақыт таппай жүреді, ал бір адамдар болса қол бос ерігіп әлеуметтік желіден шықпай отырады. Бірақ әркімнің өз өмірі өзіне. Тек баршамызға да берілгені қысқа ғана қамшының сабындай ғана ғұмыр. Оны қалай сүру, қалай өткізу, не үйрену, не қалдыру, ол әркімнің өз еркінде. Баршаңызға табыс тілеймін.